Сәлеметсіздер ме, балалар! Бүгін бізде 117-118 сабақтар, бақылау диктанты. Біз бұл сабақта бақылау диктантын жазатын боламыз. Ең алдымен, диктантты бастамас бұрын каналға тіркеліп қойыңыздар. Біздің бүгінгі бақылау диктантымыздың тақырыбы «Менің Отаным» деп аталады. Менің Отаным. Менің Отаным – Қазақстан Республикасы. Еліміздің астанасы – Астана. Отанымыз дамушы елдердің қатарында. Менің елімде көптеген ұлт өкілдері тұрады. Олар өте тату-тәтті, бүтін бір отбасыдай тіршілік етуде. Елімізде өте әдемі әрі биік ғимараттар күннен күнге бой көтеруде. Мен Отаныммен мақтанамын.